қызылорда облысының дейхандары 5000 тоннадан астам қауын қарбызын экспортқа шығарды дені ресейдің ірі сауда орындарына сатылған күріштен кейінгі брендіне айналған сырдың дәмі әлі де тонналап олап көршелге жеткізілуде бүгінгі күнге дейін 500 тонна қауын 4,5 мың тонна қарбыз сатылған Дейхандар бұйыл негізінен қауынның күләбі мырзашөл жембай және торлама сорттарын еккен ек шығымы өте жақсы әрі дейін сақтауға болады Работа. в орташа есеппен әр гектардан 40-45 тонна қауын жинап жатырмыз өнімнің 90-95 пайызы сатылымға шығарылады бұған дейін ресейдің шағын кәсіпкерлік құрылымдарына өткізіп келдік Бұйылдан бастап ірі сауда желісімен шартқа отырдық оған барлық агроөнімдерімізді бөлшектемей толық көлемде бірден сатамыз енді егіз көлемін 100 гектарға дейін ұлғайтамыз деп жоспарлап отырмыз